Сен әскерге барасың ба? Өскеменде осындай атаумен арнайы акция өтті. Шара шеңберінде отан алдындағы борышын өтегісі келетін бозбалалар, қорғаныс істер жөніндегі департамент қызметкерлерімен кездесті. Шараға Ұлы Отан және Ауған соғысының ардагерлері де шақырылған. Мақсат – жастарға жалпы әскер туралы және оған дайындалу жөнінде дұрыс ақпарат беру. Бүгінде шығыста 80 мыңға жуық әскерге шақырылушы болса, олардың тек 10 мыңы денсаулығы бойынша әскерге жарамды. Кездесуде моральдық және психологиялық әзірлік жөнінде де айтылды. Өскемендік жастар әскери қызметке қатысты сұрақтарына жауап алды. Бұл акцияның негізгі мақсаты жастардың бойындағы патриоттық тәрбиені одан ары дамыту. Осы шараларға әскери қызметшілерді шақыра отырып, олардың бойындағы патриоттық тәрбиені ұлттық құндылықтарды қалыптастыру мақсатында осындай үлкен бір шара ұйымдастырып жатырмыз.